Биыл, яғни 2020 жылдың 2 қазанында Қазақстанның техникалық және кәсіптік білім беру жүйесіне 80 жыл толып отыр. 80 жыл тарих үшін де, кәсіптік білім беру жүйесінің қалыптасу тарихы үшін де өте маңызды. Бұл жылдар қалыптасу, даму, өсу, өрлеу жолындағы қаншама тер, қаншама еңбек сіңірілген жылдар. Сондықтан да айтулы мерейтой кәсіби білім берудің педагогикалық ұжымы үшін ғана емес, сонымен қатар миллиондаған кәсіптік және техникалық мектептердің, колледждердің түлектері үшін де маңызды күн. Қарағанды болашақ жоғарғы колледжі кәсіптік білім беру ұйымдары ішіндегі алдыңғы қатарлы оқу орны. Колледжге биыл 20 жыл. Колледж өзінің 20 жылдық тарихында 8 мыңға жуық түлек түлетіп, еліміздегі жастарға кәсіби білім беріп, ел болашағының дамуына шынайы үлес қосып келеді. Облыстың білім саласында айшықты қолтаңбасы бар колледжіміз білім сапасын қамтамасыздандыру бойынша тәуелсіз агенттігі жүргізген 2019 жылғы ұлттық рейтингтің қорытындысы бойынша Қазақстандағы көпсалалы колледждер арасында екінші орынды, бірінші орынды Қарағанды облысының көпсалалы колледждер арасында, сондай-ақ республика бойынша үздік 10 колледж ішіне енеді. Бұл жетістіктер колледж ұжымының еліміздің техникалық және кәсіптік білім беру жүйесіне дамытуда жемісті еңбек етіп жатқанының дәлелі. Ендеше, қатар келген қос айтулы мерейтоймен барша кәсіптік техникалық білім беру ұйымдары өкілдерін шын жүректен құттықтап, егеменді еліміздің білім саласының көркеюіне қосып жатқан қажырлы еңбектеріңізге толағай табыстар тілейміз.